Түркістанда көппалалы ана алаяқтық жасады деп айыпталуда. Тәртіп сақшылары 70-ке жуық дерекке қатысы болуы мүмкін дейді. Олардың айтуынша күдікті тұрғындарға мемлекеттік бағдарлама бойынша субсидиялауға көмектесем деп серт берген. Бұл қызметін 10 мың теңгеден бастап 800 мыңға дейін бағалаған. Қаражат қолына түскен соң іс-түссіз қағайып болып отырған. Алаяқтардың әрекетінен жапа шеккендердің шығыны шамамен 5 миллион теңге төңірегінде. Полицейлер күдіктінің өзге де ұқсас қылмысқа қатысы бар жоғын анықтауға кірісті. Қазір іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Атырауда Өзбекстан азаматтары егін басында және құрылыста заңсыз еңбек еткен. Көші-қон қызметі анықтағандай 15 ер азамат қала сыртындағы алып құрылыс нысандарының бірінде заңсыз жұмыс жасаған. Өзбекстандық тағы 10 азамат егіс алқаптарынан ұсталды. Олар ел аумағына кіру заңдылығын бұзғанымен қоймай, рұқсат етілмеген қызметпен айналысып нәпақа тапқан. Бұлардың барлығына Қазақстан Республикасы әкімшілік кодексінің 517-ші бабына сәйкес хаттамалар толтырылып, сотқа жолданды. Жалпы заңсыз келуші жедел алдын алу шарасы бар. Құжаттарын көрсете алмаған 34 шетелдік қабылдау бөлу орталығына жеткізілсе, 14 өзге ел азаматы Қазақстан аумағынан сот үкімімен шығарылды. Ал шетелдік арзан әрі заңсыз еңбек күшіне қызыққан қазақстандық жұмыс берушілерде қомақты айыппұл төлейтін болады. 500-ге жуық көші-қон заңнамасын бұзған шетелдік азаматтар анықталып, осы бағытта барлық осы шетел азаматтарға хаттама толтырылып, осы жұмыстар ары қарай жалғасып жатыр. Сонымен қатар осы заңсыз келушілерді шақыртып, оларға жұмыс беріп, тағы да басқа бағытта пайдаланған Қазақстан азаматтары, қазір 34 азамат анықталып отыр. Олардың бәріне де заң шеңберінде хаттама толтырылып, осыларға ары қарай әкімшілік жауапкершілік тарту шаралары жүріп жатыр. Ақтөбе облысында бірнеше адам улы жәндіктерден зардап шекті. Соңғы 2 айдың өзінде облыстық жедел жәрдем ауруханасына жыландар мен белгісіз құрт түрлері шаққан 4 тұрғын түскен. Дәрігерлер дереу көмек көрсетіп, науқастардың өмірін сақтап қалды. Ал жыл басынан бері 8 ақтөбелік улы жәндіктерден зардап шеккен. Былтырғы көрсеткіш бұдан 2 есе көп. Әсіресе өңірдің Байғанин, Қобда және Хромтау аудандары мен Ақтөбе қаласындағы бірнеше бау-бақша ұжымдарынан ауруханаға жиі түскен. Сондықтан да мамандар сақ болуды ескертіп отыр. Емді полностью өзінің несін тағамдарымен алды, жағдайлары жақсарып шықты. Ешқандай науқастың осложнениелері болған жоқ. Жылма жыл салыстырғанда осылай жағдай тұрады. 12-14 кейде августте көбейіп кетеді. Адам өзі білетін шығар қалай сақтануын. Үйдегі жүргендерге қарап жүру керек. Паутина, жене алатын қоқыстардың ішінен шығады ғой көбінесе. Семейде дәрет құралын басына киіп алған 2 жасар сәбиге шұғыл көмек қажет болды. Нәрестесін құрсаудан ажырата алмаған ата-анасы кәсіби мамандарға қоңырау шалған. Оқиға орнына жеткен қалалық төтенше жағдайлар басқармасы өкілдері 10 минут ішінде баланың басын пластмасса құралынан ажыратты. Ойнап отырып қапасқа тап болған бөбектің қорқып кеткені болмаса, денсаулығына ешқандай зиян келмеген. Қарағанды қаласы көшелерінің бірінде тұрған автокөлік отқа оранды. Өрт сөндірушілер оқиға орнына келген уақытта Lexus автокөлігі жанып жатқан. Өрттің жоғары температурасынан жақын маңда тұрған дүкеннің сыртқы қаптамасы мен кіреберіс есігі зақымданған. Жанып жатқан көлікті өрт сөндірушілер қауіпсіз жерге сүйреп, оттың таралуын тоқтатты. Алдын ала болжам бойынша өрттің шығу себебі көлік электр сымдарында қысқа тұйықталу болған.